Хабарымыздың соңында Елордадағы оқушылар сарайында КСРО спорт шебері Олег Цой каратэ-до шотоканнан семинар өткізді. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай өткен екі күндік шара барысында мәскеулік сенсей астаналық жас өрендерді каратэнің қыр-сырымен таныстырды. Жекпе-жектің жілігін шағып, майын ішке маман тың тәсілдер көрсетіп, біліктілік белбеу бойынша сұрыптау өткізді. Қазір 600-ден астам қала тұрғыны осы спорт түрімен шұғылданып жүр. Мәртебелі мейманның айтуынша, жастардың каратэден әлеуеті жоғары.